павлодар облысының әкімі қазақстан республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өңірдің даму деңгейі туралы есеп берді онлайн форматта өткен брифингте медицина білім беру экономикалық бағыттағы тақырыптар талқыланды жалпы соңғы 10 айдағы аймақтың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші қандай келесі сюжетте алдымен аймақ басшысы өзіне берілген уақытта өңірдегі ахуал туралы баяндама жасады вирус жұқтырғандардың саны артып барады бірақ бұған 100% пайыз дайынбыз деді әбілқайыр ысқақов Өткені медициналық мекемелер қажетті құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілген екінші толқынға провизорлық орталықтар саны да жеткілікті тек ковидпен алысып қана қоймай басқа да науқастарды естен шығармаған дұрыс екендігін тілге тиек облыс өңірдегі ахуал шиелінісіп тұр дегенмен денсаулық сақтау жүйесін материалдық техникалық және кадрлық базасын әлді қайда нығайтқанымыздың арқасында жағдайды бақылауда ұстауға мүмкіндік бар өңір басшысы екі медициналық нысанның облыстық аурухана бөлімшесі мен нөмірі бірінші қалалық аурухананың қабылдау бөлімшесінің жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша салынып жатқанына да назар аударды бұл бағдарлама бойынша барлығы 227 жоба бар бұл жерде жаңа құрылысқа баса назар аударылған при отборе проектов отталкивались от того жобаларды таңдау кезінде олар қажет нәрсеге негізделді біріншіден бұл тұрғын үй тек жұмыспен қамту жол картасы нұрлы жер және тағы басқа бағдарламалар аясында 21 көп қабатты үй салынуда екі жоба жұмыспен қамту қамтамасыз етіп қана қоймай тұрғындардың көп көпжылдық мәселелерін ішінара шешеді ал өңірдің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері жаман емес себебі павлодар елдегі индустриалды аймақтардың қатарында яғни ірі кәсіпорындар аймақтың даму динамикасына оң әсер ететіндігі сөзсіз өндірістің даму қарқыны жүзде төрт өндірілген өнімнің жалпы құны 1.6 триллион теңгені құрайды Таукен саласында мыс концентратының өндіріс қарқыны ерекше болды энергиясын өндіру 1.8% сегіз артты машина құрылысының даму қарқыны жаман емес әкім ауыл шаруашылығы саласына да тоқталды Ағыры өндірістік кешендегі жоғары өсім көлемінің үлесі сегіз бүтін оннан пайыз ауыл шаруашылығын дамыту есебінен өңір экономикасын әр тараптандырудың болашаға зор деді облыс әкімі внутри него видим три основные точки роста оның ішінде біз өсудің үш негізгі нүктесін көреміз суару сүт өндіру ет өндіру суару бойынша алқап көлемі 121 жиырма гектарға дейін ұлғайтылды ауыл шаруашылығының өсу қарқыны жақсы карантин салдарынан шағын және орта бизнес саласы көп зардап шекті деп атап өтті әбілқайыр ысқақов кәсіпкерлерді қолдаудың үш бағыты анықталды біріншісі шағын және орта бизнес кәсіп орындарының өндірістік қуатын арттыру айта кету керек әбілқайыр ысқақовқа облыстағы статистикалық деректерді баяндауға бір минут уақыт берілген аймақ басшысы оның үш минутын үнемдей алды келесі сұрақ жауап кезеңі иә тікелей байланысқа шыққан тілшілер қауымының қойған сұрақтарының дені эпидемиологиялық бағытта болды себебі павлодар қызыл аймаққа енген өңірлер қатарында ал науқастарды тізімдеу процесінде бірқатар қателіктер кеткен сияқты негізі осы сіз айтқан уақытта елу тоғыз науқас тіркеуден өткен жоқ бірақ олар осы мәселе негізі қателік бар сондықтан қазіргі таңда осы жерден дұрыс шешімдер қабылданды есеп қалпына келтірді, арғарай осы мәселе жеке бақылауымызда бұдан бөлек павлодар облысында түрлі мемлекеттік бағдарламалар қарқынды жүзеге асырылып келеді оның ішінде жұмыспен қамтудың жол картасы ауыл ел бесігі дамытуға арналған сыбаға бағдарламалары бар мемлекет басшысының шешуімен ә, жұмыспен қамту жол картасы биыл ә, іске асыруда соның өзіңіз айтқандай екі жүз жиырма жоба ә, іске асырылып жатыр облысымызда бүгінгі таңда жетпіс аяқталды ә, басқасы жыл соңына дейін аяқталатын болады сонымен қатар есеп беру барысында алдағы мерекелік шараларға қатысты сұрақтар да қойылды бұған әбілқайыр ысқақов қысқа әрі нақты жауап берді қазіргі таңда облыс қызыл аймақта ә, сондықтан сексен пайызы мемлекеттік қызметкерлер қашықтықтан жұмыс жасайды сондықтан ешқандай салтанатты мерекелер мемлекеттік қызметкерлер өткізбейді екінші бағыт бизнестің жол картасы еңбек қарапайым заттар экономикасы мемлекеттік бағдарламалары бойынша кредит беру бұл мақсатқа 75 миллиард теңге бөлінді қолдаудың үшінші бағытына облыс әкімдігі бастамашылық еткен және халық банкімен іске асырылып жатқан жас халық ертіс жобасы да жатады линия кредитования молодых предпринимателей жас кәсіпкерлерге кредит беру желісі олар жеті жылға кепілсіз 5 пайызбен он 15 миллион теңгеге дейін қарыз ала алады сондай ақ жаңа бастаған бизнесмендерге шағын бизнес ашамыз біз бизнес идеялардың барлық кезеңдерінде сервистік қолдау көрсетеміз жыл басынан бері ертіс өңіріне 422 миллион доллар көлемінде инвестиция тартылды бүгінде жоғары өсім көлемі 1 бүтін 16 триллион ал жыл соңына дейін үш бүтін 136 триллион теңгеге жетеді деп болжануда Зұлқарына Ермұратылы, ертіс ақпарат